Әр қарай көретіндеріңіз, отандық рэперлер Тимотиді сайысқа шақырды. Рэп Мюзик Саммит атты жарыс өтейін деп жатыр. Сол жерде мен және Жан Ахмадиев екеміз ресейлік Тимотидің командасы Black Star Mafia деген лейблмен қарсы шығамыз. В 90-х я новый русский от рэпа, хотя я в общем не русский. Ладно, не будем об этом, я заработал свой кэш, слагая рифмы в куплеты, пока ты честно стремился стать гениальным поэтом. Тыңда казак бауырым, ішіндегі тәуірім, ойланбасың дәл қазір өтіп кетер дәуірің. Ағаларға жүгінесің, жүрмей жатты әмірің, есте болсын братан демес, Алла сенің тәңірің. Я вообще не местный, да и без прописки, ну а чё, красавчик, меня любит киски, 101 роза, пополняю списки. Мақтанасың, мініп алып, әкең алған көлікті, ішіп алып, ысқырасың, аруларға көрікті, есте болсын сұлуларда сен білгенде жын демес, нести доллар тірі жүрген арам тамақ өлікті. Бұл заманауи жыраулар Жан Ахмадиев пен Смиттидің дайындық барысы. Қазақпыз ғой деп ұлтын сүйуге шақырған рэперлер жақында Ресейдің жұлдыздарымен сайысқа түспек. Қазақпыз ғой, жүрегі жұлын қаншасыз қысқан. Қазақпыз ғой, сырттан келген бөтенді сыйлаған. Қазақпыз ғой, қандасын қайтара алмай қинаған. Қазақпыз ғой. Я 21 наурыз күні шынымен сол концерт өтеді. КТК телеарнасының ұйымдастыруымен Рэп Мюзик Саммит атты жарыс өтейін деп жатыр. Сол жерде мен және Жан Ахмадиев екеміз ресейлік Тимотидің командасы Black Star Mafia деген лейблмен қарсы шығамыз. Ұлыстың ұлы күнінде өтетін байқауда ел намысын қорғауға бел буып отырған Жан мен Смитти бүгінде бірнеше ән жазып үлгерді. Тимотиді таң қалдырамыз деп оқталып отырған өнер иелерінде аздаған қобалжу бар. Тимоти Скруджи Элуан сынды рэперлерге біз қазақпыз ғойдың сөздерін айтып, оларды мазақ етіп, өзін елдеріне қайтарып жүретін ой бар сынды. Аты шулы қара жұлдызды жеңеміз деп уәде берді жыраулы. Ресейліктерге қазақ сөзінің құдіретін көрсетеміз дейді. Біздің қазақ рэпті олар білмейді екен мүлдем, бірақ біз сол күні оларға көрсетеміз нағыз қазақ рэптің күшін, нағыз қазақ рэп не екенін. Олар өздерінің елдеріне барып айтып барсын соны. Сонымен қатар рэп жұлдыздары ұлттық аспаптар арқылы шоу жасауды көздеген. Біз бұл тректе өте ерекше стилді көрсетейін деп жатырмыз. Бұрын соңды шыны керек ешкім жасамаған. Бұл жерде этно рэп болады, екі жанрды бірге қосып отыр. Бұл өте қызықты. Ол жерде қазақтың дәстүрлі аспаптары, домбыра сияқты және қобыз сияқты сондайларды қосайын деп жатырмыз. Осы қызықты тамашалағыңыз келсе, 21 наурыз күні біз сіздерді Алматы аренада күтеміз. Келіңіздер. Қазақпыз ғой, қазақ болса қазақтарды қорғайық. Қазақпыз ғой, қазақ үшін ем құрайық.